Еліміздің 20-дан астам шахарын аралап, 10 мың шақырым жолды еңсеру. Екі апта бұрын Атыраудан сапарға шыққан менің елім республикалық автомото шеру қатысушылары осындай ұзақ жолды басып өтпек. Бүгін олар Павлодар арқылы Елордасы Астанаға жетті. Бірнеше өңірдің тұрғындарымен етене араласып, аймақтардың сұлу табиғатына тәнті болған шерушілер игі шараны ассамблея жылына арнап отыр. Шараға Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысы ұйытқы болды. Темір тұлпар тізгіндеген автошабандоздары батыстан бастап арқаның төріне дейін 8 мың шақырымды еңсерген. Енді олар аскем аялдап алған соң Атырауға қайта ат басын бұрады. Сапардан соң екінші мәрте ел жерді шарлаған менің елім шеруінің естелік фото бейнежазбасы ғаламторда жарық көреді. Бір қызығы, автошеруге жолшыбай өзге де талапкерлер ілесіп сапар сапына қосылуына болады. Все мы из разных городов. Біз бірнеше қаладан жиналып, автокөлік пен мотоциклдерді тізгіндеп шықтық. Сапар барысында көптеген адамдармен танысып, еліміздің керемет жерлерін аралап үлгердік. Шынымен де бір елде тұрғанымызбен бір-бірімізге беймәлім қызық дүниелер әр өңірде бар екен. Ендігі жолы ұзақтау аялдап, әр аймақтың ерекшеліктерімен етене таныссам ба деймін. 29 мамырда басталған автомото шеру қаншама күннен кейін Астанаға жетіп отыр. Енді келесі бағыты Қостанай, ары қарай тағы да Ақтөбе, Орал, Ақтау қалаларын басып өтіп, қайтадан Атырау қалаларына жеткелі отыр.